Қыс тұмауы Қостанай облысына да жетті. Індет ресеймен шектесетін Меңдіқара, Ұзынкөл және Петропавл облысымен шектесетін Саркүл аудандарынан шықты. Осы аталған аудандардағы үш ауылда 200-ден астам үй құстары өлген. Зертханалық сараптама олардың ағзасында қыс тұмауы қоздырғыштары бар екендігін көрсетті. Сондай-ақ Арқалық қаласындағы құс фабрикасында да тауықтары өліп жатыр. Бірақ оларға нендей дерт дегені әзірге беймәлім. Осы елді мекендерде сақтық шаралары күшейтілді. Өлген құстардың өлекселері көздері жойылып, өртелді. Сосын енді жаңағы құстардың бағылған жерлері толық тазартылып, өлерге дезинфекция жұмыстары жүргізілді. Және біз вакцинация жасалынып жатыр үйдің құстарына. Қарағанды облысының Нұра ауданында да үй құстары баудай түскен. Изенді Тасуат ауылдарында барлығы 86 бас тауық пен қаз қырылған. Ветеринар мамандар өлекселерден және тірі құстардан сынамалар алып, оны Нұрсұлтан қаласындағы зертханаға жіберді. Апта соңына дейін қорытындысы шығады. Құстардың неден қырылғаны жөндегі ақпарат қосымша хабарланады дейді мамандар. Айта кету керек, биылғы жылдағы жоспар бойынша өңірдегі құс фермалары мен жақын маңдағы ауылдарда 500 мыңға жуық құсқа екпе салынған.